Ал Түркияда жер сілкінісінен қаза тапқан адамдардың отбасына 100 мың лира көлемінде қаржылай көмек беріледі. Бұл туралы Түркия президенті Режеп Ердоған мәлімдеді. Анадолдағы жағдай әлі қиын. Қазақстандық құтқарушылармен бірге елден барған еріктілер де аянбай еңбек етуде. Толығырақ тілшіміз Сүндет Оралбеков айтады. Түркия президенті Режеп Ердоған жер сілкінісі әсерінен баспанасыз қалған 1 миллион 600 мың адам бір жыл ішінде үймен қамтамасыз етілетінін айтты. Жергілікті компаниялар үшін кепілді несие қоры құрылмақ. İşi benzeri görülmemiş genişlik. Келесі айда зілзаладан зардап шеккендерге арналған 30 мың үйдің құрылысы басталады. Қазіргі уақытта 1,6 миллион адам баспанаға мұқтаж. Апат аймағында 175 мың шатыры, 5,4 мың контейнер үлгісіндегі үй орнатылған. 272 305 адам зілзаладан зардап шеккен аймақтардан эвакуацияланды. 10 провинциядан жүрген пойыз арқылы 34406 адам, кеме арқылы 659 адам, 9 аэропорттан 5486 рейс пен 237240 адам көшірілді. Олар жатақханалар мен қонақ үйлерге орналастырылуда. Анталия қаласында 43 мыңнан астам адам қонақ үйге, 7 мың адам жатақханаға, 4 мың адам түрлі мекемелерге орналастырылса, Бурдур қаласына 2178 адам 6 жатақхана мен пансионатқа жатқызылды. Мугла қаласына шамамен 10 мың адам, Спарта қаласына 6 мың адам қонақ үйге тұрақтады. Зілзала аймағына біздің елдің құтқарушыларымен бірге еріктілер де барған. Солардың бірі Қарайлас қорының мүшесі Ағарыспен біз тілдестік. Оның айтуынша жағдай өте қиын. Жердің үстінде табылғандар аранын жердің астында жатқан адамдар көбірек сияқты. Себебі бейресми ақпараттарға сенсек, бейресми ақпараттарда бір 500 мың миллионға дейін кетіп қалуы мүмкін дейді. Сол себептен қазір дезинформациялар тарап жатыр ғой, бұл жаққа болып көмек керек емес. Бұларға жетеді, киімдер шашылып жатыр деген сияқты. Оның барлығы жалған ақпарат. Олар да енді пижамамен жүрді, былайша айтқанда жесілігісі болған, қашып шыққан. Қазақстандық құтқарушылар осы уақытқа дейін 100-ге жуық адамның денесін үйінді астынан алып шықты. 7 адамды құтқарды. Олар өз басын қауіп-қатерге тігіп жүр дейді Ағарыс. Мына жерде енді өмірден өтіп кетті, басқа да басқа, мына жерде өте қауіпті. Екі тарап төменге түсіп кеткен, тағы құлауы мүмкін. Сондықтан мына жерге кірмей қойыңдар десе де қазақ құтқарушылар жоқ. Біз кіреміз. Олар өмірден өтіп кетсе де адам ұсап жерлену керек шығар. Біз оларды аман алып шығуымыз керек деп кеше айтып жатқан сөздерін естідік. Түркиядағы жойқын жер сілкінісінен қаза тапқандар саны шамамен 36 мыңнан асты. Жарақат алған 13 208 адам ауруханаларда ем алып жатыр. Сүндет Оралбеков, Астана Таймс.